Спорт жаңалықтармен жалғастырамыз. Шымкентте көркем гимнастикадан Әлия Юсупованың жүлдесі үшін 8-ші халықаралық турнир аяқталды. 8 мемлекеттен 100-ге жуық спортшы бақ сынаған турнир тартысты өтті. Бұл додаға төрелік еткен Олимпиада және әлем чемпиондарының ортақ пікірі болатын. Жеңіс тұғырынан қазақстандық және беларустық жас спортшылар көрінді. Гимнастикадан Азияның абсолютті чемпионы, Азия ойындарының жеңімпазы, 2004 жылғы Афина Олимпиадасында 4-ші, 2008 жылғы Бейжің Олимпиадасында 5-ші орын еленген Әлия Юсупова бүгінде көркем гимнастикадан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері. Бүгін 3 күнге созылған дәстүрлі 8-ші турнирі де өз мәресіне жетті. Шымкенттің төрінде өткен додаға Әзербайжан, Беларусь, Израиль, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Украина және Қазақстан сынды 8 мемлекеттің гимнастары қатысты. Бұл жолғы турнирде спортшылар тек жеке дара өнер көрсетті. Турнир 4 жас категориясы бойынша өтті. Ересектер арасында 17 спортшы бақ сынап еді. Дегенмен бабы мен бағы қатар жанған қазақстандық Роза Абейтауға тең келер ешкім болмады. Ол көркем гимнастикаға тым кеш келсе де, жеңіс тұғырынан көрінуіне бапкерлерім сеп болды дейді. Мен өте қуаныштымын. Менің жеңісімнің жартысы бапкерімнің еңбегі. Егер бапкер менімен дәл осылай жұмыс істемесе, ештеңе шықпас еді. Біз бұл турнирге жақсы дайындалдық. Гала концерт пен жарысқа бірдей дайындық жүрді. Бізге лайықты өнер көрсетіп, бапкерлерді жерге қаратпау керек болды. Қыздарымыз жақсы өнер көрсетті. Роза Абитова қызымыз бірінші орынға ие болған. Әрине өте ризамыз, өткені біздің еліміздің әнұраны жаңа халықаралық турнирде айтылды. Сол енді осы жарыстан кейін қыздар жаңа өздеріңіз көрдіңіз, Азия чемпионатына қатысады. Бір аптадан кейін Азия чемпионатына ұшамыз. Роза Абитова, Абдербекова Даяна және Астанадан қызымыз Аделет Лекенова и Шакенова Айдана деген 4 қыз Азия чемпионатына қатысады. Әділ өтті, әрине, өткені біздің бас төрешіміз, главный судья соревнований Милкумова Наталья Николаевна. Ол кісі өте профессионал деп айтуға болады. Айта кетейік, Қазақстан ұлттық құрамасы сапында өнер көрсететін 4 спортшығы залда Азия чемпионатына қатысатын болады. Ал 2 күн бойы мың бұралған көркем гимнастика шеберлері өз елінің намысы үшін барын салды. Жасөспірімдер арасында израильдік, ресейлік спортшылар мықтылықтарын дәлелдеді. Дегенмен жеңіс беларустық Арина Красно-Рутскаяға бұйырды. Я из Беларуси. Я занимаюсь гимнастикой уже 12 лет. Мен Беларусияданмын. Көркем гимнастикамен айналысқаныма 12 жыл болды. Мен турнирлерге көп қатысуға тырысамын. Жеңіске жету үшін көп дайындаламын. Осы жарыс қатты ұнады. Әділ өтті деп есептеймін. Себебі барлық қатысушылар жеңімпаз болып сыйлық алды. Тәжірибелі гимнастшылардың турнирге қатысуы Әлия Юсупова атындағы турнирдің жыл санап қарқын алып келе жатқанын көрсетсе керек. Дүбірлі додада ынталандыру сыйлықтарына ие болған спортшылар келесі турнирге қатысатынын айтты. Ол үшін 1 жыл бойы дайындықтарын пысықтайтын болады. Райбығы Бақытжан қызы, Мурата Динаев, Нурлан Алтынбеков, Turan News.